шымкентте қорғау қосымшасы қарзын төлеуден жалтарып жүрген жүргізушіні анықтады қала көшелерін патрульдеу кезінде полк инспекторлары берешегі бар көлік иесін тоқтатты тәртіп сақшылары заң бұзушының басқаруындағы Mercedes-Benz туралы сигналды қызметтік планшетте орнатылған қорғау бағдарламасы арқылы алды полицейлер көлікті республика даңғылында тоқтатты ер адамның атқарушылық іс жүргізу бойынша 3 миллион теңге қарызы бар екен жүргізушіге төлемдер алы ескертілді көлік айып тұраққа құхамалды. қала тұрғыны қарызын өтегеннен кейін автокөлігін қайтарып ала алады